таңдарыңыз шуақты, күндеріңіз сәтті болсын деген тілекпен біз Таң Шолпанды арғырай Алматы студиясынан жалғастырамыз. Таң жарық болсын қымбатты көрмен, біз әдеттегідей сіздермен жағымды жаңалықтармен бөлісуге асықпыз, бізбен бірге болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта ақын Төлеген Айбергенов атындағы сыйлықтың иегері, Серпер жастар сыйлығының иегері Әлібек Шегебай. Қош келдіңіз, Әлібек мырза. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Қал жағдайыңыз қалай? Шүкір, аман есен. Таңғы көңіл күй бүгінгі Алматының ауа райындай. Енді түнімен ақ ұлпа қар жауып, Алматы аппақ әлемге, аппақ дүниеге айналып отыр, айналып кетті. Қазір сол ақ дүниенің ақ таңымен кеп қалдық Таң Шолпанға. Көңіл күйіміз әрдайым көтеріңкі болсын. Қадірлі ағайын, мейманымыз ерекше жағымды жаңалығымен келіп отыр бүгін студиямызға. Әлібек мырза, сіз Хакім Абайдың 45 қара сөзін қара өлеңге айналдырдыңыз. Біраз өлеңдеріңіз басылым беттерінде, әлеуметтік желідегі өзіңіздің жеке парақшаңызда жарияланды. Жалпы осындай керемет идея, бұрын соңды менің ойымша ешкімде болмаған идея қалай туды? Рахмет, шында бұл ой әуелі Алла ғой енді, бұлай енді сосын Абай данышпан, Абай атамыздың рухы шығар қолдаған. Мен енді бір жылдай ойланып жүрдім бұл идеяның келгені. Бірақ енді қорқынышта болды, қалай болады, бұл нәрсе дұрыс бола ма, дұрыс болмай ма, және оны алып шығалам ба өз деңгейінде деген сияқты бір жылдай ойланып жүрдім. Және өзіміздің алдыңғы буын қаламгерлердің бірнешеуінен сұрадым, осы қалай болады, осында бір ой кеп жүр, осы бұрын соңды барған біздің алдыңғы буын ақын ағаларымыздың барғандар бар ма бұл қадамға деген сияқты. Әрине ешкім барған жоқ деді, бұл бір керемет идея екен, бірақ енді бұны алып шығу бар деп ол кісілерді ескертті. Сонымен осы биылғы жылдың мынау алғашқы көктемде, наурыз айында мынау пандемияның алғашқы жаңа кезеңі басталған кезде бәріміз енді үйде қамалып қалды ғой, халықтың, елдің бәрі. Сол кезде басталды. Сол кезде басталып жазып, әлі жазылып келе жатыр. Содан бері енді бір соңғы мынау ішіндегі күрделілеу 38-ші қара сөз бар. Мен қазір соған келіп тұрмын. Өйткені оған тағы да бір ішкі дайындық керек. Өйткені бұл күрделі, бұл жалпы көтерген ауқымы да, 38-ші сөздің айтпағы да, оған енді бұрынғылары жеңіл деген нәрсе емес, дегенмен бұған тағы бір дайындықтан керек. Соның үстінде мен қазір, жазу үстінде мен. Әлібек мырза, Абайдың қара сөзін, әрбір қара сөзін өлеңге айналдырғанда алты шумаққа сыйғызуға тырысып келе жатыр екенсіз. 45 қара сөздің барлығын алты шумақтан жасау мүмкін бе? Әрине, енді қара сөздің, жалпы біз бұл қара сөздің, бір қара сөз бір поэманың жүгіне арқау бола алады. Бір қара сөзден бір докторлықта қорғауға болады. Бір қара сөз тіпті егер оны жан жақты зерттеу арналса, бір кітап болуы да мүмкін. Ал енді мен бұл жерде сол алты шумаққа ыңғайластырдым барлығын. Енді көлемісі бар, қысқасы бар, соның бәрін алты шумаққа сыйдыруға тырыстым. Себебі бұл жердегі мақсат мынау биылғы Абайдың 175 жылдығында елімізде қанша мынау Абайды танытуда, Абайды дәріптеуде, Абайға қайта үңілуде көптеген шаралар өтіп жатыр ғой. Соның бір ретінде бұл Абайға тағы да бір сол мынау өлең түріндегі біздің жастарымызға жаңағы енді қазақ әрқашанда енді өлеңді көп жақсы қабылдайды ғой, өлең дүниесін. Ал енді сол бағытта бұл жерде енді бір сол қара сөздің өзінің ауқымынан, өзінің сол ойынан шығып кетпей, осы мағынада осы ауытпай осы күйінде беру мақсат болды. Және бұл кейінгі біздің мектеп оқушылары бар, жастарымыз бар, соларға да бір жеңілдеу болсын деген сияқты мақсатпен
жазылды. Алты шумақтан асырмадым, себебі өйткені жаттауға ыңғайлы болу керек. Енді оқыған кезде, расымен де ұлабайымыздың қара сөздерін оқыған сайын өзің үшін бұрын байқамаған жаңа нәрселерді байқайсын, жаңа нәрселерді сүйесін деген сияқты. Енді бүгін біздің көрермендеріміз алғаш рет деп ойлаймын. Автордың орындауында осы өлең шумақтарын естісе. Мен енді қай сөзден бастайсыз? Бірнеше. Енді мынау бірінші өлеңнен бастайық. Бірінші қара сөздің өлең нұсқасындағы бірінші өлең. Көңілдің тереңінен кірдалайын, сезімнің сағасына сыртағайын, баянсыз байлаусызын көрібістің өмірдің өткізіп біз бір талайын. Қайтемін бұл қайғыны сақтап бөлек, бермейді сырттан бізге жат кеп көмек. Айтысып алыстықта, жылыстықта, енді қалған өмірде қайтпек керек. Ел бағу, ғылым бағу, мал бағуда жарайтын жағдай ғана жан бағуға. Ғылым сөзін сөйлесер адам да жоқ, қызық та жоқ бұлардан таңғалуға. Дертім бар саналы ұрпақ толғап өтер, жаяйын ұстағанша қолда бекер. Жаныңның тыныштығын таппаған соң, дін бағу, бала бағу олда бекер. Сиямен ақ қағазды ермек қылып, санамның саңылауын желгеп тұрып. Керегін кейінгілер ала жатар, ойымды түсірейін сергек қылып, тартпай таңдауымның тынысын көп, қалқыма таратайын дұрысын тек, өз сөзім өзімдікі, мұнан басқа ермей қылар жұғымды, жұмысым жоқ. Бәрекелді, тамаша. Мен есіме түсіп отыр, осы Хакім Абайдың бірінші қара сөзін жаттаған болатын. Бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе, әйтеуір біраз өмірімізді өткіздік. Алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық, әурешілікті көре-көре келдік. Енді қалған өмірімді қалай өткізерімді білмей, өзімде қайранмын деп басталатын қара сөзді өлеңмен әдемі жеткізіпсіз аға. Алғысымызды білдіреміз. Бір өлеңмен шектелмейік, тағы да бір қара сөздің өлең нұсқасын берсеңіз. Мынау төртінші өлеңімді оқиын. Яғни төртінші қара сөздің өлең нұсқасы. Ғафылдық көп өткізіп жүрсе бөлек, ұяттан кеткен сірә дүмше демек. Күлкінің өзі мастық екендігін байқаған әрбір адам білсе керек. Жаратқан бергенімен сыйғылы бақ, білмейді қонарын да қай күні бақ. Дүние шаруаға уайым қылған ахирет ісіне де қайғы қылмақ. Ауаның өзі қандай жұтынарлық. Алладан бәрін баста бүтін алдық. Уайымсыз қалғаныңды уайым қылда, орынды қарекет қыл құтыларлық. Танытып дүниеге салқын қандық, қайғыға қамалу да антұрғандық. Күлсеңде жамандыққа забып күл, орынды күлкінде бір алтын сандық. Болмаса ғибратты бет түзері, жарамсыз қылыға зап шеккізеді. Дүние рахатын сезін алмай, өмірін қорлықпенен өткізеді. Әуелі Құдайға сен ең дұрысы, екінші қайрат қылар тектігісі, тіленіп, көзін сүзіп, құбылық саумақ, өнерсіз олдағы бір иттіңсі. Тамаша, керемет аға, алғысымызды білдіреміз өзіңізге. Сұхбатқа берілген уақыт ақырында өзінің соңына келіп қалған екен. Құрметті Әлібек мырза, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сөз соңында ел жұртқа көрермендерге айтарыңыз болса, мархабат. Ел жұртқа амандық, еліміз аман, заманымыз тыныш. Биылғы мынау адамзат баласының бәріне келіп жатқан осындай мына бір дерт. Мен кезінде бұны да жаздым, дәуір дерті деп. Оңай болған жоқ биылғы жыл. Осымен алысумен өтті десек болады биылғы жылдың көп уақытысы. Енді осыдан ертерек шығып, мынау еліміздің өсіп өркендеуінде қоғамымыздың жақсарып, жанды жастарымыздың елге қызмет жасап. Осылай, әркім өз саласында қызмет жасай берсін сіздер, осы эфир алғы қызмет жасай беріңіздер. Біз қаламгерлер өз шығармашылығымызбен қызмет жасайық. Жалпы тыныштық елге. Көп-көп рахмет, айтқаныңыз келсін, шабытыңыз сарқылмасын деп тілейміз.